Қалайсыз, көңіл күйіңіз қалай? Қалайсың? Ау жан. Жақсы көңіл күй өздеріңіз қалайсыздар амансыздар? Біздің апа өстіп студияда экскурсия жасап жүреді ғой. Иә, музейге келіп бәрімен сүріп кетті. Мен айтып жатырмын. Бүгін енді кішкене алдау күні деп айтады ғой бұрыннан. Сол жалпы қай кезде, қай уақытта өтірік айтқан дұрыс деп ойлайсыз? Екі жағдайда өтірік айтуға дұрыс қой негізі. Біріншісі соғыста дұшпанды алдау үшін, екіншісі екі ғашықты қайтадан қосу үшін деп тұр. Басқа өтірік айтуға болмайды. Қалғаны харам. Сіздің бір есіңізде бар ма, бір өтірік айтып артынан ұялып қалған, немесе ұсталып қалған кездеріңіз? Болған ондай. Қай кезде? Қай кезде? Сол есіме түспейтін нақты қай кезде. Бірақ болған сондай сәттер. Мынау кімнің аяғы деп ойлайсыздар? Айбекбардың. Бүгін сән болып тұрсың ғой кәдімгідей. Яқта Зарикошта жүр мінеки. Пай шіркін. Ой. Екеуі видеома бірдеңе түсіріп жатыр өздері. Сторис па? Реклама ма? Тимур, қалайсыз? Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйің де керемет, барлығы керемет. Иә, сіздердің таныстықтарыңыз соқта қалыпты. Соқтады ғой? Иә. Мен демалыс күндері сіз бір қызды сториске жүктепсіз. Сол не себеп, неге еске алдыңыз ол кездерді? Эдуарданы ма? Иә. Эдуардыға мен тек қана қарындасым ретінде қараймын. Сол себепті әшейін. Неге ол келмей тұрып еске алмадыңыз? Неге басқа уақытта емес, неге? Сол енді келіп қазір жақын қарындас ағалы болып араласып жатқаннан кейін ол архивтарды қарап көріп қалдым да. Жаңа сурет емес, архивтағы. Архивтағы ғой, иә, бұрынғы ғой. Ештеңе жазылған жоқ? Ештеңе жоқ. Эдуарда да менде де ештеңе жоқ. Что ойлап қалмаңыздар, Тима өз үміткер деді, келіңіздер міндетті түрде Тимаға. Қалайсыз, Данияр? Көңіл күйіңіз бәрі дұрыс па? Соңғы кезде сіз бір кішкене депрессион дейміз ба? Жоқ, қалайша дұрыс. Бәрі дұрыс, иә? Депрессия түсуге болмайды бізге, шүкір, сынақ. Бірақ десе де көңіл күйіңіз кішкене жоқ аздап. Ол жеке басқа байланысты ма, неге? Махаббатқа байланысты ма? Жоқ, көңіл жақсы, бірақ бүгінге мысалы 2 күн демалыста ұйқым қандырып бүгін энергия жинап келдіңіз. Кішкене энергия жинағаным бар. И өзімде өмірімде кішкене өзгерістер жасап, бет албаттылықты қойып жатыр. Сол себептен шығар. Мінезіңізді өзгерткіңіз келіп жатыр. Негізі қалай ойлайсыз, мінез деген дүние өзгере ма? Өзгереді. Мінезді өзгереді, және де оны өзгерту керек деп есептейсіз. Сол екен. Құрметті оқырмандар, қалай ойлайсыздар? Даниярдың мінезін қай жаққа өзгерту керек? Қандай өзгеріс енгізу керек? Жаза кетіңіздер, оқимыз. Баршаларыңа қайырлы күн. Жұмыртқа алдым жөн. Қазір менің динозаврларыма жұмыртқа пісіріп береміз. Шөжелеріміз бар ғой, оларға жұмыртқа берсек қойбай. Мен қазір өз үйімде емес, бұл да менің үйім, бірақ басқа районымызда көрейінші. Сондай. Ойбай, погода илахи барам болып жанып жатыр ғой, көрейінші. Ойбай, футболкамен жүретін погода болып. Рахат болып жатыр. Жұмыс істейміз еще бүгін.